армысыздар. Қазіргі езде өсіп келе жатқан ұрпақты тәрбиелеуде қойылатын мақсаттардың бірі білімді, қоғамға пайдалы, үлкенге құрмет көрсетіп, кішіге қамқор бола білетін, жан-жақты дамыған жеке тұлғаны қалыптастыру. Осы мақсатты жүзеге асыруда өзін-өзі тану пәнінің атқарып отырған еңбегі өте зор. Әуелгі кезде тәжірибе ретінде жүзеге асқан жоба бүгінде республикамыздың барлық білім ордаларында пән ретінде қолданыста. Осы пәннің мән-мағынасын тереңірек түсіну үшін Алматыдағы нөмірі 159 мектеп гимназиясының 3-ші сынып оқушыларына өткен өзін-өзі тану сабағын бірге тамашалайық. Балалар, қазір бізде өзін тану сабағы, оны сендер жақсы білесіңдер. Ал біз әр сабақта өзімізде 5-ті ұстанымы бар, иә? Сондықтан қазір сол 5-ті ұстанымын еске түсіре қояйықшы. Кәне, әр топ өзі бір-бір сөзбен сол 5-ті ұстанымын айтып шықсын. Кәне, айта қояйық. Тәртіп, талап, тыныштық, тазалық, татулық. Өте жақсы, балалар. Балалар, жер бетінде біз білмейтін бір арал бар екен. Ол аралдың аты білім аралы деп аталады. Ал білім аралында ешқашан төмен түспейтін білім туы бар екен. Міне осы білім аралына еліміздің түкпір-түкпірінен балалар білім алуға барады екен. Және сол жерде таңбалы тасқа өздерінің жақсы тілектерін жазып кетеді екен. Ендеше біз де бүгінгі сабағымызда осы білім аралына барып, өзіміздің білімге құштарлық деген сабағымызды жүргіземіз. Біз сол білім аралына бару үшін бізге не керек? Қайық. Қайық керек. Иә, теңізде жүзу үшін бізге қайық керек. Ендеше қазір біз сол білім аралына жолдама алу үшін ойын жаттығу орындаймыз. Ойын жаттығуда біз берілген сұраққа жауап береміз де, сол арқылы өзіміздің кемемізді құрастырады екен біз. Өзін-өзі тану пәнінің мектепте өтілетін басқа пәндерден бірқатар өзгешеліктер бар. Сабақ барысында мұғалім тақырыпты өткенде әртүрлі іскерлік әдістемелерді қолдана отырып, баланы ынталандыратын атмосфера туғызуға тырысады. Сондықтан бүгінгі дәрісте мұғалім тақырыпқа көшпес бұрын оқушыларға ең алдымен сұрақ-жауап түрінде орындалатын тапсырмаларды таратып, солардың көмегімен білім қайықтарын құрастыруды тапсырды. Балалар, кемелеріңді жасап болдыңдар ма? Иә. Ендеше осы сендер кемені дұрыс жүргізу үшін, аралға бару үшін, жолдама алу үшін қазір осы сұраққа жауап береміз. Кәне, бірінші топ. Бізде мынандай сұрақ. Адамға білім не үшін қажет деп ойлайсыңдар? Менің пікірімше, өмірде өз орнын табу үшін. Менің ойымша, бақытты болу үшін. Меніңше, отаныңды көркету үшін. Біздің тобымызда мынандай сұрақ. Оқу кезінде қандай қиындықтар кездеседі? Менің пікірімше, уақытты үнемдеу алмауымыз. Менің түсінігімше, кейбір сабақтардың қиындығы. Менің ойымша, ынта жігерінің жырақсыздығы. Бізде мынандай сұрақ. Білімді болу үшін қандай қасиеттер қажет деп ойлайсыңдар? Меніңше, талапшылдық, еңбекқорлық. Менің пікірімше, шыдамдылық, табандылық. Меніңше, жалпы адамгершілік қасиеттері. Балалар, сендер қазіргі берілген тапсырманы өте жақсы орындадыңдар. Әсіресе мен бірінші және үшінші топтың жауабына көңілім толды, өздерінің ойын жақсы айта алды. Екінші топ сендер де жақсы айттыңдар. Бірақ сендердің жауаптарыңда зейіннің тұрақсыздығы, уақытымыздың жетпеушілігі деген сияқты ойларың, пікірлерің болды, иә? Сондықтан сендер сол пікірлеріңді өздеріңде сақтап, бірақ соны не істеуге тырысу керек? Жоюға тырысу керек. Өте жақсы, рахмет сендерге. Ал енді балалар, қазір келесі тапсырмамыз бүгінгі тақырыбымызға байланысты оқулықпен жұмыс болады. Ол жерде біз құштарлық деген әңгімені оқимыз. Қазір сендер әңгімені өздерін мәнерлеп, іштеріңмен оқып шығасыңдар. Мазмұнын айтуға тырысыңдар, және мәтіннің ішіндегі негізгі ойларды тағыңдар. Тақырыпқа байланысты әдеби шығармаларды оқыту өзін-өзі тану пәнінің жүйелі түрде қолданатын тәсілдерінің бірі. Бұл әдіс оқушылардың сабақ тақырыбын терең түсінуге, мәтінде көтеріліп отырған мәселелермен танысу арқылы өз ой қорытындыларын шығаруға септігін тигізеді. Өзін-өзі тану пәнінде өнегелі істерді дәріптеу мақсатындағы әңгімелерге аса мән беріледі. Мысалы, жас бала Мүтәліптің ғұлама ғалым Әл-Фарабиге барып, білімге деген құштарлығын білдіргені бүгінгі сабақта кеңінен талқыланды.
баланың оқуға деген ниетін арттырып, алдына мақсат қоя білуіне осындай шағын әңгімелердің пайдасы зор дейді ұстаздар. Ал балалар, мәтінді оқып шықтыңдар ғой? Иә. Мәтіннің мазмұны түсінікті болды ма? Иә. Негізгі кейіпкерлердің естеріңде сақтап қалдыңдар ма? Иә. Негізгі кейіпкері кім екен? Айтып жүріңдерші біреуі. Бұл әңгіменің негізгі кейіпкері Әбу Нәсір және Мүтәлләб. Жақсы, рахмет Спандияр. Енді балалар, сендер маған мынандай сұраққа жауап беріңдерші. Мәтіннің негізгі ойы қандай? Кім жауап береді? Бірінші негізгі ойы білім. Екінші ойы еңбек. Үшінші ойы табандылық. Балалар, мәтіннің негізгі үш ойында сендер жақсы таптыңдар. Рахмет сендерге. Ал енді балалар, өзіміздің кішкентай шаршағанымызды басу үшін сергіту сәтін өткізіп алайық. Өзін-өзі тану сабағының құрамдас бір бөлігі сергіту сәті. Бұл сабақ үстінде бүлдіршіндердің жалығуы мен шаршағандығын ұмыттырып, құрбыларымен жағымды қарым-қатынас жасау дағдыларына ие болуға септігін тигізеді. Көңілдері көтеріліп, бір сергіп қалатын болғандықтан шығар, өзін-өзі тану пәнінде сергіту кезеңін оқушыларды асыға күтіп отырады. Және де мұнда айтылатын өлеңнің мәтініне аса мән беріледі. Ал балалар, шаршағанымызды басып алдық, иә? Енді бізде кезекті шығармашылық жұмыс. Яғни бүгінгі тақырыпқа байланысты біз үлкен бір шығармашылық жұмыс жасаймыз. Сендер барлықтан тақтадағы мақалығы қараңдаршы балалар. Жақсы балалар, сендер оқыдыңдар және бұл мақалды біз сонау балабақшадан бастап білеміз, иә? Сондықтан осы мақалдың мән мағынасын енді сендер жақсы түсінді деп ойлаймын. Қазір біз кішкентай бір шығармашылық жұмыс жасаймыз. Мен сендерге мына тапсырманы беремін. Сол тапсырма бойынша сендер мәнін ашып, әркім өзінің пікірін, ойын осы жерге жазады. Ауыз әдебиетіміздің үздік үлгілерінің бірі мақал-мәтелдер. Ақ пен қараны, жақсылық пен жамандықты қысқа әрі нұсқа түсіндіретін олар оқушының шығармашылық қабілетін дамытып қана қоймай, ұшқыр ойлауға, тіл байлығын дамытуға әсер етеді. Бүгінгі сабақ барысындағы басты мақсат өсіп келе жатқан ұрпақтың бойында игі қасиеттердің түп қазығын орната отырып, олардың білім мен ғылымға деген ынтасын оятып, оның арқасында қандай жетістікке жетуге болатынын түсіндіру. Сондықтан бүгінгі топтық жұмыс барысында мұғалім балаларға сабақ тақырыбына сәйкес мақал-мәтелдерді таратып, олардың мәнін ашып беруді сұрады. Біздің топ ақылдаса отырып, оқу білім бұлағы дегенді былай түсінеді. Оқумен, оқу инемен құдық қазғанда қиындырақ соқ қиындықты жеңе білу керек. Менің түсінігімше білім алу мектептен басталады. Менімше оқыған адам білімді болады. Менің ойымша оқыған адам білімін одан әрі жалғастырады. Біздің топ оқу инемен құдық қазғандай дегенді былай түсінеді. Оқуда жалқау болмай еңбек ету керек. Менің пікірімше оқуға ынта қою керек, сонда оңай болады. Менің пікірімше талантты болсаң қиындықты жеңесің. Менің түсінігімше оқуды оңай ету адамның өзіне байланысты. Біздің топ ақылдаса отырып, білім өмір шырағы деген мақалды былай түсінеді. Меніңше сыйлы боласың. Менің ойымша өмірің мәнді болады. Менің ойымша жағдайың жақсы болады. Менің пікірімше мәртебең биік болады. Менің пікірімше еліне көп пайда тиеді. Балалар, шығармашылық жұмысты сендер өте жақсы орындап шықтыңдар. Оқу мен білімнің мән-мағынасын жақсы түсіндіңдер. Бүгінгі сабақты осымен, жақсы көңіл күймен, бойымызға жинап алған білімдерімізбен аяқтайық. Және сабағымыздың ең соңында өзіміздің бақытты балалық шағымыз туралы әнмен аяқтайық.